Саламатсыздар, Хабар 24 арнасында күн райы. Алдағы мете құбылыстар туралы сіздерге мен Әсем Омар айтып беремін. Сондай-ақ бүгін қыстың терезеге әдемі өрнек салатын көркем талантына арнай тоқталамыз. Бірақ бұл жайында хабарымыздың соңында айтамыз. Әзірге сенбі 28 қаңтардағы күн райына назар аударайық. Солтүстік Қазақстанның басым бөлігі жоғары ауа қысымының құрсауына тап болады. Шуақты, құрғақ әрі жылы күн райы орнайды. Бұл жолы шынымен де жып-жылы, климаттық норма 2-4 градусқа жоғары. Көкшетауда күндіз ауа температурасы -12-ні көрсетеді. Қар жаумайды. Петропавлдағы күн райы да осылай, ал Қостанайдағы ахуал сәл басқаша қалыптасады. Аймақтың батыс аудандарында аспан бұлттанып, суық ауа ағыны құйылып, аздап ақ түседі. Елдің батысында суық күшейе түседі. Мұнда циклон деңгейі жоғарылап, Оралдан бергі аумаққа суық ауа жеткізіп, кей жерде қар жауады. Осының салдарынан температура режимі қаңтар айына арналған нормадан 2-4 градусқа төмен болады. Ақтөбеде күндіз -14. Атырауға қарай суықтың беті қайтады және Каспийдің шығысында жауын шашын түспейді. Республикамыздың оңтүстігінде аспанды бұлт басып, аздап ақ жауады. Бұл аумақтың шет жағында аспан ашық. Өңірдің солтүстік батысында жауын шашын түсу мүмкіндігі аз, шуақты әрі жылы болады. Негізі мұндай күн райы бұл кезеңге тән емес. Қызылордада күндіз +8-ге дейін жылынады, Шымкентте бұлттардың басы бірігіп, термометр бағаны +8-ге көтеріледі. Таразда да осындай ахуал қалыптасады. Талдықорғанда жауын шашынсыз орташа күндізгі көрсеткіш 0-дің шамасында. Бейсенбіде Алматы облысында боранға байланысты айналаны көру қиындап, барлық көлік түрлерінің қозғалысына шектеу қойылған еді. Ендігі болжам бойынша демалысқа қарай жағдай жақсара түсуі мүмкін. Мемлекеттің шығысы циклонның жылы өтінде болады. Аспанды қалың бұлт басады. Кей жерде қар жауады. Аймақтың орташа тәуліктік температурасы климаттық нормасына сәйкес келеді. Өскеменде күндіз 0-дің шамасында қар жаумайды. Семей мен Павлодарда да ақ түспейді. Күндізгі температура орташа алғанда -8-ді көрсетеді. Орталық Қазақстанда атмосфера тұрақсыз. Күн райы біресе шуақты, біресе бұлтты болып алмасып отырады. Аздап қар жауы мүмкін. Температура режимі қыс мезгіліне арналған көп жылғы көрсеткіштерден ептеп басып түседі. Тек жезқазғанда күні бойы -4. Қарағандыда қар жапалақтайды. Күндіз күн көзі аса көрінбейді. Температура бағаны -5-ді көрсетеді. Қарағанды облысындағы республикалық маңызы бар жолдардағы шектеу алынды, енді көлікпен жүруге болады. Алматыда аспан аздап бұлттанады, кешке қарай ептеп қар жауы мүмкін. Оңтүстік шығыстан жылдамдығы секундына 6 метрге жететін жел соғады. Түнде қардың қылаулап жауғанын тамашалауға болады. Ауа температурасы қолайлы -7-ге жетеді. Күндіз +4, ауа қысымы баяу төмендейді. Ал Астанада қар жаумайды, аспандағы бұлт та азаяды. Шығыстан үрлеген желдің екпіні секундына 6 метрге жетеді. Түнде термометр бағаны -17-ні, күндіз -5-ті көрсетеді. Негізі демалыс күндері үйде терезеге құр телміріп, қарап отырудың қажеті шамалы. Әйтсе де зер салып қарасаңыз, әдемі өрнектерді байқайсыз. Кез келген тұрғын жайда әуеде судың молекуласы қалқып жүреді, ал терезелер қабырғаларға қарағанда суықтау болады. Сондықтан жылы ауадан түзілген ылғал суық терезеге түсіп, су тамшылары ретінде сақталып, кейін күшті аяздың әсерінен мұз қиыршықтарына айналады. Ал әдемі өрнектердің пішіні осы қиыршықтардың құрылымына, ауа ағынының бағытына, терезе бетіне, шаң тозаң мен кір бөлшектерінің сырылған орындардың болуына байланысты. Қысқы шығармашылықтың ғылыми негізі осындай. Бұл Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.